шымкентте ойын клубының операторына шабуыл жасаған 28 жастағы ер адам қамауға алынды 3 миллион сегіз жүз теңгеге ұтылған ол материалдық шығанның орнын қарақшылықпен толтыруға бел болған. мекеме қызметкерін пышақпен қорқытқан күдікті сейфтегі 4 миллион теңгені емденіп, ізін суытқан жәбірленуші оқиға туралы дереу полицияға хабарлаған әл фараби ауданы полиция басқармасының қызметкерлері күдіктіні ізін суытпай қала аумағында ұстады ол уақытша ұстау изоляторына қамалды аталған жайт бойынша қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің 192 бабымен тергеу жүргізілуде